Йоголысындар достар, зәрмен бірге мене сай және достар, бұл видео өте керемет болмақ. Так что, осы жерден лайк бас кетіндер. Бүгін Марстанға полировка істейтін болам. Марстанға так жылтыр ғой дейтіндерге. Рахмет-рахмет, бауырлар. Дех қоясын. Өткен жылдары, мәйерге кіргізіп жүрген кезде, бір ағаш, короче, қайта-қайта сыратын машинан түстін. Мұны осындай машинан түстінде сырықтар пайда болып қалған ғой мәйерде. Мұны үшін өмірде негіз конкретно көрініп тұр. Короче, осыны полировать ету керек. Полировать ету үшін бізге полировочная болгарка и полирол. Қатты полировкаға опыт жоқ, но я думаю, справлюсь. Короче, наяқа машинаның камерамды қойуым керек болып тұр. Осын аяқ киімді қоямыз и былай қойып қояйын. Наяқа дейін розетканы алып келдім. Удлинительмен и болгарканы жалғанбыз. Негізі мынау страшно көрініп тұр. Көзіме прям неприятно жесть, друзья. Артына дейін кеткен ғой мынау сырық. Полирол керек. Бит-бит-бит-бит. Қатты опыт жоқ, енді опыты барлар білемін ғой сендер. Так, осы жетіп қалу керек негізі. Короче, губкасы мынандай. Крейзи, крейзи. Негізі анандай специальный не бар еді ғой, микрофибра. Сол болса дұрыс болар еді, амал жоқ хули. Вроде более-менее болып қалған сияқты. Бұл жерде бізге керек су тряпка сияқты. Мынаны кету пиздец қиын достар. Майонезбен істеп жатқандарын да көргенмін негізі. Жып жылтыр болып қалды, әңгімесі жоқ. Байқап тұрған шығарсыңдар. Бағанағыдан гораздо нихуё болып қалды ғой, короче. Опа. Ұнайды маған осы машинаға су шашқан. Шешен. Заодно мынаяқтағы шы жерлерге жем беруді ұмытпаймыз. Короче, достар, осымен біздің блогымыз аяқталды. Мини влог деп атайықшы осыны. Все там қалай ұнады өздеріңе. Скоро каналда видео шығады YouTube-та. Так что профильда ссылка тұр. Можете подписаться.